Қойшы, бәрі құрсын де, ең бастысы басым аман болсын де. О! Иди, не бойся, лови. Ақша сұрайды қазір да. Маха, қайда? Интернет арқылы ақша табудың ең оңай жолы – Авалон сайтында. Описаниядағы сілтемені басып, инвесторға ақша салыңыз. Бір күндік, бір апталық, бір айлық депозитке ақша салып, жиынтығын бір күнде байқаңыз. Барлығы сіздер үшін. Она хочет треки снова, снова. Треки мои тренды снова, снова. I like you. Смотри, просто смотри. I like you. Настигни, посмотри, детка. О. Қандай қимыл мынау, не айтады мына бала? Жабайы ғой расында, өскен жері дала. Мамандығы әнші емес, мүлдем басқа сала. Е, от души рахмет. Е, саған ешкім иіскен жоқ па? Бейшара қар қар болып қалыпты ғой. Мә саған. Мына қазір тазалап, айдап шығамыз. Бұрында біреу шашауылға барған ғой. Сөйтіп шашауылға барып қалса, «Аға, мен шашымды алып бересіз ба?» десе, «А, мына шетін алайын ба или төбесінен былай қарай алайын ба?» деп айтқан ғой. Күліп берсейші, күліп берсейші. Осы қыздың өтпейтін приколдарына күлемін ғой осымен. Мен осы вообще прикол түсінбеймін. Жоқ, түсінемін прикол, бірақ последнее время түсінбей кеттім. Ойбай, ті, цитата оқып алған бұл да. Неге бәрін «қар жауды, қар жауды» деп сауатсыңдар? Ойнаймын ғой, ойнаймын. Ерсілер, жандарым ұрсады қазір маған. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, қалайсыңдар? Күндерің сәтті өтсін. Бүгін бұл жақта да погода бір қатты бір күшті емес. Мына жел тұрып тұр аздап. Бұйыртса, уже 2 күннен кейін елге оралатын боламыз. Барлықтарың сағындым, сағындық. Мамамды сағындым, Анеля мамасын сағынды. Бүгін мен үшін бәрінен де, иә, бәрінен де маңызды күн. Өйткені бүгін менің анашымның туған күні. Осының бәрі, осындай жерде бәрі үшін сізге үлкен алғысымды айтамын. Бәрі сіздің арқаңыз. Бұйыртса, енді осы жерге бірге келеміз. Бұдан да күшті жерге бірге барамыз. Және мам, туған күніңіз құтты болсын. Әлемдегі барлық жақсылықты айтсам да, ол сізге даже татымайды. Сізді жақсы көремін. Айналайын дегенде қуаттан алып. Уайымдамаңыз, мам, менде бәрі жақсы, қарным тоқ. Сізде бәрі жақсы болса болды. Ең бастысы, ешқашан ауырмаңыз. Алдағы уақытта сіз менің әлі бұдан да күшті, мықты қуаныштарымның куәгері боласыз. Сізді жақсы көремін. Бұйыртса, барам. Сағындым. Айтпа. Давайте, кеше мен сіздермен ашық сөйлескім келген, ал сұрақтарыңызға жауап бере кетейін. Әлішердің ұнамайтын үш мінезі: вспыльчивый, сосын ұрысқан кезде андай бірінші кешірім сұрамайды, никогда кешірім сұрамайды бірінші. И так, бұл жақтан құдай қаласа, бір 2 күннен кейін қайтамыз. Бізде бүгін крайний съемочный день. Қазір рахат, қазір Әлішер бір жұмыстармен сөйлесуге кетті. Сіздерде жаңбыр жауып жатыр дейді ғой, че там? Е, мано әлі ұйықтап жатыр ғой. Е, тұрсай. Ұйықтап қалыппын ғой мен. Біліп тұр ғой ұйықтап жатқаныңды. Ұйықтап қалып. Аңдатпағанда, аңдатпаған. Елімізде осындай 40 градус аязда сіздермен болған тілшімен Ирина Евроласкавского специально. Ассалаумағалейкум, дәл осындай көңіл күймен біз бастаймыз. Апа! Енді көктем шықты ма деп ек, Алматыда мынандай қар жауып кетті. Қалыңдығын қарасай. Сендер үшін арнайы менің атымнан бір жүрек болсын. Менің атымнан барша жаныма, сендерге. Ты зажигалка, фаер, девочка. Су болды. Нем бар еді? Қыстың күні қар жауып кетті ғой. Бірдеңе сұрайын, бірақ алдамай, шындарыңды айтыңдаршы. Мына очки жарасып тұр ма, әлде жараспай ма? Заказ берген кезде нормально сияқты еді. Так, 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 не істесек екен, а? Вроде нормально, білмеймін бірақ. Бүгінгі күнімді бір өзімнің отбасыма арнадым. Бір күшті бір жерге келдік. Не дейсің? Қайда келдік, не болғанын көріңдер. Балық аулау? Не, не слышал. Туған күнмен! Я поцелуй, брат! Короче, бір лотереяға қатысып көрейін дедім да, бір Майкл Корспен андай шляпа ұтып алдым. Ей, қайдағы, ей, жоқ, сол, мә, Ахон, сен Майкл Корс өзі оригинал, оригинал ғана тағасың ғой өзі, мә, саған оригинал. Кім билетті мен ұтып алдым? Білмеймін мен, бірақ мен ұтып алдым ғой енді, мен бардым ғой, бүйтіп ұстап өстіп тұрмын ғой. А? Оригинал ма? Иә, сен чисто оригинал тағасың ғой. Родная краска. Не битая. Конкретно, окончательно, окончательно қаншаға бересің? Братан, мынау, бә, болмайды мынау. Фар ауысқан ғой мынау, мойындашы. Не родные же фары, да? О, открой, открой капот, посмотрим. Так. Ладно, брат. Звондаймын ғой, если алатын болсам. Все, загорели! Дорогие дамы и господа, через 5 минут начнем наша йога урока. Эх, осы екеуіне қараймын да, шіркін деймін. Бүйтіп қазір біреудің қолынан ұстап алып, осы тропинкамен. Жынды! Ойнатып берді, ойнатып берді, ойнатып берді. Екеуін қарашы. Екеуіне қарап қыз. Даже они знают то, что я круто фотографирую, деп өзінше болып тұрсаң мындай. Окей, let's go. One, two, three. Have a good day. Қандай қимыл мынау, не айтады мына бала? Жабайы ғой расында, өскен жері дала. Мамандығы әнші емес, мүлдем басқа сала. Кім не десе де, мейлі. Естігенмін, естіп келем, әлі ести берем. Аман сау тұрған кезімде әлі ести берем. Әуенді тыңдасам, ойға кетем терең. Маған дейді. Көз тиіп қалды, көз тиіп қалды. Иә, Ахоннан бір сторис күтіңіздер, қазір салады екен. Жүріп түсіріп отыр. Мама екеуміз обсуждение жасап отырмық мына жақта. Шетелден адамдар келіпті деп танымай тұрық қой екеуін. Жаңа дайвингке түскенмін ғой, сөйтіп менің қолымды балық тісе алды и зубный паста жағып қойдым үстіне. Қойып қалар деп сәл ашытып тұр. Қазір келесі видеода көресіздер қалай тістеп алғанын. Свободными ветрами между строк мы теряем контроль. Я разгоняю волны в океане твоих милых глаз. Ты скромную улыбку свою от меня, прошу, не скрой. Моя родная Лейла Ло, неземная Лейла Ло. Зачем мне нужен мир, в котором нету места для нас? Уже 2 күннен кейін үйге қайтатын боламыз, а мен ойлап тұрмын, может, сіздерге подарок алатын шығармын, а может быть, ақшалай жіберетін шығармын кассаларыңызға. Сондықтан задание біреу ғана: менің ең соңғы алты публикацияма лайк басып кетесіз, и все, лайктардың арасынан сіздерге жіберетін боламын или подарок, или ақшалай. Судан балық аулай алмай жатырмық, бірақ бізде бүгін шашлык. Ет пістіріп жатыр, короче, ол. И балық аулай алмай жатырмық бірақ. Біз пантералар. Қандай қырсық екенімізді Инстаграмға дәлелдейікші. Бәрібір удалить ете берсін, ойына келген жасасын, бірақ лайкпен топить етейікші соңғы видеомды, көрсет қандай қырсық екенімізді. Я знаю, пантеры, вы до конца со мной. Қазіргі уақытта негатив деген дүние өте көп болып баратыр. Мен оны байқаймын. Интернет желісінде көптеген парақшаларда комментарийында 80%-і жаман сөзге толы болады. Бұны мен не айтқым келіп тұр? Менің өзімнің личный подписчиктарыма айтарым: ешқашан да негативный болмаңыздар. Сіздер жаман ой салатын болсаңыздар, сіз сол адамға жаман сөз жазатын болсаңыздар, яғни сіздерге сол нәрсе оралып келеді. Мысалы, мен мына тасты алдым, мен қазір бұны суға лақтыратын болсам, су маған өзіме келіп шашырайды. Қараңыздар, простой пример: тасты шаштым, міне, маған су шашырады. Мен, яғни, суға лақтырған кезде су маған оралып келді. Дәл солай жаман нәрсемен сіздер де өздеріңізден сол жаққа тастайтын болсаңыздар, сол нәрсе сізге келеді. Ал өздеріңіз жақсы дүние, жақсы бір мотивация, жақсы бір адамды алға итеретін сөздер лақтыратын болсаңыздар, сол жақсы нәрсе өздеріңізге қайтып оралып келеді. Сол себепті бәріміз бір бірімізге тек түсіністікпен, тек қана бір бірімізді қолдап білейік. Ұнатсаң да менің сыртқы тәнімді, қазір саған ақтарайын барымды. Мен ешкімге енді сезім бере алмаймын, себебі мен сатып жүрген жанымды. Всем доброе утро, достар, қалайсыздар? Бүгін завтракқа өзім бара жатырмын, Жан ұйықтап жатыр. Қазір біздікілердің кім бар екенін көреміз. Уже кетуімізге 2 күн қалды, 2 күннен кейін бұйыртса Алматыға ұшамыз. Қайырлы түн, ұйқыңды ашық ханшайым, қайырлы түн. Бұзамын тәтті ұйқыңды, қайырлы түн. Елжіреген көзіңді көргендей болам, бірге болам сенімен. Сен көтеретін терезе құлататын, алыста болсаң да жаныма жақын. Жүрегіме шабыт беретін сонша, сен кім едің, сен кім едің? Түн батса басталатын. Қайырлы таң, Тамыр! Бүгінгі күнің сенің күшті өтеді. Сен оған, бля, ана пробка қарашы. Сен оған, сен қараңыздар, қандай керемет. Мына жерде Нұрдәулет ұйықтап жатыр. Мен моментті пайдаланып, жалғыз еткім келіп тұр. Комнатаға келсем, Нұрдәулет бір кроватьта өзі жалғыз жатыр, маған орын жоқ. Міне, қараңыздар, мен қай жаққа жатамын? Жынды ма, бір бәле ғой мынау. Мен қазір қай жақта жатқанымды көрсең, жерде жатырмын, блядь. Мынаны қараңдар. Ойбай, оянды. Өзі жалғыз жатып алған, мен жерде жатырмын. Жаңадан ұқсап тұрса, е, қай жақта жатамын мен? Нұрдәулет, ей, сен басың істей ма? Жатайын да мен мына жаққа, адам ұқсап мына жақта жатырмын ғой. Ей, Нұрдәулет, тырнағыңды ал. Сағат 10-ға дейін екен. Сәлем. Енді тұрып жатыр, міне. 10-ға дейін екенін естіп, Ғабит қазір келетін болды. Сондықтан мына жерде уже қайтадан очередьке тұрып жатырмын. Екінші рет. Адам көп болып кетті ғой. Чё-то. Таңертең аз болады да. Қазір уже очередь енді тұрып жатыр да түрлері. В общем, сондай. Примерно он бір екі болды, по-моему, иә? Мәңгі жарық күн сыйлаған маған бір адам бар, ол өзіңсің, ана. Мейірімге бір өзіңнен ғана, жылуды да жүрегіңнен алам. Ардақты ана, аяулы мамам, суық күнде тоңбады ма деп. Әлде жолы болмады ма деп, жалғызсырап қалмады ма деп. Мені ойлап қам жемеші, мама. Саған Ал, короче, мынау ең күштілерін алды ма десем, айтпай ақ қойшы, бауырым. Короче, өзінің носкилерін жуып жатыр, міне, бәрі өзінің носкиі. Так, кішкене иіс шығып қалған екен. Е, қойшы, айналайын, не? Ой, е, не істейміз? Төрт бес адам отырамыз өзіміз, блогерлер. Қазір ғана теңізге шықтық. Толқын болып жатыр, бірақ сонысымен қызықты болды. Сосын жаңа жаздым ғой, пост салсам, че там деп. Ой, сізден деген лайк, комменттен жалко ма деп жатыр ғой маған бәрі. Мұрын негізіне жетпейтін сияқты. О, көреміз қазір. Ассалаумағалейкум. Hello. Hello де. Красавчик, красавчик. Мен балам ғой. Египеттегі. Пробка! Мәссаған. Ойбай. Да! Анау жақ пробка. Алматыны сағынып кеттік қой. Алматының пробкасын-ай. Тұрып тұрып кешкісін бір өлең оқып жіберетін бар еді ғой, если что, өзім шығардым. Болмасыншы басқалардың таласы, анда санда түсіме кіріп тұрасың. Мына әлемде сұлу қыздар қаншама, болайыншы сенің ғана крашың. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя навеки, навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя навеки, навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Бречки, тепшки, бәтіңке. Оу, бречке, шауып кел, сен барып кел. Оу, бречке, Жәңгірбайды тауып кел.